Ассаламу алейкум, қадірлі теле тамашагөйлер. Ассаламу алейкум, әзіз көрсетуіміздің ықыласпентлері. Басланып отырған жаңа күн һәр біріңізге құтлы мүбәрек болсын. Аспаны ашық, бейғарез елімізде жасап, һәр бір таңды жақсы ниетлермен күтіп алып, алдына ұлы мақсаттар қойған замандастарымыздың игілікті істерінде табыстар, шаңырақтарында аман-есенлік тілейміз. Бүгінгі барлық істеріңіздің сәтті жұмақлануы үшін денсаулық, жақсы кейпият сіздерге мұдамы жолдас болсын деген тілекте. Ассаламу алейкум, Қарақалпақстан көрсетуінің нәубеттегі санын назарыңызға ұсынамыз. Мархамат, тамаша еді. Айнура, білесіз, спортпенен тұрақлы түрде шұғылданған инсанның денсаулығы бекем, пікірлеу дүниесі кең, ойлау хамды есте сақлап қалу қабілеті күшлі болады. Хақиқатында да спорт бұл саламатлық біреуі, достық елшісі. Соның ұшында елімізде спорттың ғалабалығына ерісу, жасларды спортқа тарту, оларды спортпенен шұғылдану үшін мүмкіншіліктер тудыру, кең ымканиятлар жарату бағдарында үлкен жұмыстар әмелге асырылмақта. Әзізлер, сөзімізден аңлап отырған болсаңыз керек, студиямыздың өбеттегі мейманы, мемлекетімізде жасларға жаратылып отырған ымканиятлардан ұтымлы пайдаланып отырған спортшы жасымыз, 26-30 июнь күндері Қырғызстан Республикасында спорттың тайквондо ITF жүйесі бойынша өткерілген Азия чемпионатының жеңімпазы Нилуфар Абдуллаева хамде оның ұстазы Алишер Кенжемұратовлар студиямызда мейманда. Қош келіпсіздер. Сәуетімізді сол Қырғызстанда өткерілген Азия чемпионаты хақында басласақ. Жасырлер хақында, мархамат. Таярлық хақында айтатын болсақ, бұл жарысқа көп таярлық көрдік. Сол бұл қызым шәкіртіміздің орын алып келуіне сеніміз күшті еді. Һәм сенімізді ақлап сыйлы екінші әм үшінші орынларды алып келуге ерісті. Жарыс ақында айтатын болсақ, мен ол жарысқа өзім барып көрмеген болсам да, тұрдан тұр эфирді көріп тұрып, шәкіртімізді қолдап-қуаттап тұрдық. Нилуфар, чемпионат ақында айтып берсеңіз, бұл чемпионатта, Азия чемпионатында неше мемлекеттен спортшылар қатынасты? Сіздің салмақ категорияңыз қандай еді? Һәм бұл категорияда сіздің қарсыласыңыз қандай болды? Бұл жарысты 21 мемлекет қатынасты. Өзімнің қарсыласларым Қазақстан, Россия һәм Қырғызстан мемлекеттерінен болды. 21 мемлекет қатынасқан Азия чемпионатында сіз бір емес екі медал ұтып алдыңыз. Қалай сонда екі медал, мәселен, екі жүйесі бойынша қатынастыңыз? Екі жүйесі бойынша қатынастым. Біреуі спарринг һәм көргізбелі шығудан қатынасып, екінші һәм үшінші орынды алуға мәсар болдым. Сол жарыста, сол 21 мемлекеттен спортшылар қатынасқан екен. Ол жақтағы сол спортшылардан қандай өзіңізге тәжірибе алдыңыз? Күшті спортшылар екен. Олардан жида үлкен тәжірибе алмастық, олармен достасып қалдық, интернет арқалы байланысылатпыз қазір. Нилуфар, өзіңіз неше жастан басылап сол спорт түріне қатынасып басыладыңыз? Мен өзім 12 жасынан басылап сол тэквондо спортыменен шұғыланып келатырмын. Бұл спортқа келуіме менің ажапам себепші болды. Ол да сол спортпенен қатынасып, соның ажапамның жетіскенліктерін көріп, мен де қатынасуға өзімде қызығушылық пайда болды. Нилуфар, жарысқа барардың алдында бұда бір күшлі, албыраушылы, күшлі сезімдер болған болса керек. Мәселен, таярлық барысында сол Қырғызстан Республикасына жетіп барғаннан кейін. Ауа, жүда қорқыныш пайда болды. Үлкен жарыс бірінші мәрте қатынасуым. Албыраушылық болды. Көз алдыма ата-анамды, тренерімді келдіріп, сол бірінші орынды алуым керек деген мақсатты қойып, алға шықтым. Һәм солай албыраушылықты жеңіп өттіңіз. Ауа. Дегенмен сіз бірінші мәрте үлкен жарысқа қатынасуым деп отырсыз, бірақ ұстазыңыз айтып отыр, әзір біз сендік. Сіздің тәжірибеңізге сенген екен ұстазларыңыз. Демек сіз сенді ақылапсыз. Нилуфар, жарыста жеңімпаз болғаныңызда күшті даярлықтың нәтижесі ме, яки болмаса әлмет деп ойлайсыз ба? Меніңше күшті даярлықтың нәтижесі деп ойлаймын. Болған тренерім Кенжемұратов Алишерге көбірек рахметімді айтып аламын. Әзір мен Нилуфарды 2 жылдан бері өзім даярлап жатырмын. Бұдан алдын Тәжімұрат Дәмер деген мен өзімнің ұстазым даярлады. Сол жарыстарға даярлауда сол өзімнің ұстазымам Тәжімұрат Дәмер жәрдем берді. Және бірнеше тренерлер қатынасып, ұлыма бұл жарысқа Қарақалпақстаннан 9 спортсмен қатынасып келді. Солардан Нилуфар ағам солар қатарында барып, сыйлы орындарды алып келді. Басқа спортшылардың нәтижелері хақында да айтсаңыз. Басқа спортшылардың нәтижелері командалық есепте Өзбекстан 2-ші орында алып келді, ал Қарақалпақстаннан солардан 5 алтын медал, 2 күміс медал, 3 бронза медалменен қайтуға ерісіп келді.
Және де Алишер сол екі жылдан бері таярлап отырған шәкіртіңіз, үйретіп отырсыз спорт сырларын. Үлкен жарысқа қатынасып отыр бірінші мәрте. Сізде де бір үлкен сезімдер болған болса керек. Және бір бұның қиыншылықтары бар сізде. Сіз Қарақалпақстан Республикасында отырсыз, ол басқа мемлекетте үлкен жарысқа қатынасып отыр. Қандай сезімдер өтті сізден? Қалай, мәселен, телефонда байланысқанда, я болмаса, сол интернет арқылы көріп отырмын деп отырсыз. Сондай уақытларда сіз өзіңізде сол сезімдер қандай болды? Әлбетте, алғарашылық болады. Тап мен шәкіртім ортаға шығып отыр, сол мен өзім ортаға шығып отырғандай болды. Сол жерде қорқу, шәкіртімнің істеп отырған заттарын тап өзім берік басқа жақта көріп тұрған болсам, тап мен істеп отырғандай болып сол жерде алғарашылықтар болады. Ал шәкіртім медаль алған кезде тап өзім сол неге екінші орынға көтеріліп отырғандай болып өзгеше бір сезімдерге бөленіп тұрдым. Ортаға шыққан кезде қабілетлері өзі қарсыласына қарап қабілетлері күшті. Сол себепті оны тренировка давамында да айтқан заттарды ұғып алу қабілетлері күшті болған себепті мен ойлаймын сол себепті ол жарыста жақсы нәтижені көрсетіп келді. Нилуфар өзі әрбір спортшыда болады екен, мәселен, өзінің бұл менің принципал қарсыласым бұл спортшы. Сізде қайсы мемлекет спортшысын көбірек өзіңізге принципал қарсы? Менің қарсыласым Қырғызстан Республикасының спортшысы болды. Өзіме қарсылас деп білдім. Қырғызстандық спортшыдан ұтылып қалуымнан себеп ол жердегі атмосфера, я болмаса өзімнің мемлекетімде қатынасқанымда бәлкім ұтар ма едім деген ойларым өтті. Ендігіде алдыма мақсат қойып қойдым. Сол қырғызстандық спортшыны ұтамаған деп ендігіде алдыма мақсат етіп қойдым. Азия чемпионаты үлкен жарыс бұл, Нилуфар. Бұл жарыста екінші орынды алу, бұл қандай да бір үлкен жетістік. Әлбетте, кішкене нәрсе деп айта алмаймыз. Үлкен жетістік. Екінші орынды алдың деген уақытта сіздің өзіңізде қандай сезімдер пайда болды? Ең дәсілі. Қуандым өзімде. Тренерімнің, ата-анамның сенімін ақладым. Сондай сезім болды. Өзбекстан байрағы жебіреген уақытында, менің мойныма екінші орын медаль таққан уақытта жүді қуандым. Өзбекстанда сондай үмкінетлер жаратып бергеннен мені дарым. Алишер, келешектегі режелерің сақында айтып өтсеңіз? Ноябр айында болып өтеді оған Кубок Өзбекстанға әзірден таярлық көріп басадық. Үлкен режелердің бірі болып есептелген 2021 жылы Москва қаласында болып өтеді оған. Жаһан чемпионатына таярлық көріп басадық. Ол жерде де Өзбекстан байрағын көклерге көтеріп, гимнімізді жаңғыртып, елімізге абыройлы болып қайтамыз деген ниеттеміз. Демек, Нилуфар қазір бұл жаһан чемпионатына турдан-тура қатынасу мүмкіндігіне ие. Әлбетте. Бұл алдағы жарыстарда сіздерге табыстар тілейміз. Сол Нилуфар, Нилуфарға ұқсаған жастарымыз һәм уақытта сол жеңіске ерісуден шаршамасын. Еліміздің байрағын бәлендіктерде желбірету осы спортшылардың баршасын несіп етсін. Рахмет. Табыстар тілейміз. Әзіз телетамашагерлер, көрсетуіміз дауым етеді. Ақиқатында да арқандай халықтың мүлі әдебиаты, көркем өнері сол халықтың ұрп әдет дәстүрлерін, салт дәстүр жырларын басқа халықларға жақыннан таныстыруға қызмет етеді. Бүгінгі күнде республикамыздың барлық орынларында қызмет етіп жатырған мәдениет үйлерінің материалдық техникалық базалары бекемленіп, халықтың рухи һәм мәдени демалуы үшін қызмет етпекте. Студиямыздың келесі меймандары мүлі мирасларымызды халыққа ең жайдырып жатырған дүрітуші жамаат Амудария райондық мәдениет бөліміне қарасылы үйшін мәдениет орайының басшылығы Палзада Үбіниязова һәм келешегінен үлкен үміт күтіретін жастарымыз Өткір Нарбаев һәм Гүлрух Абдуллаевалады біз студиямызға мұрат еткенбіз. Хош келіпсіздер. Рахмет. Палзада келін, өзіңіз сол үшін мәдениет орайы хақында толығырақ айтып берсеңіз. Үшін мәдениет мәркәзіміз 2015 жылы реконструкция болды. Екі төгерек сілеп тұрды. Қосымша 4-5 төгерек ашып қойыппыз бұл жерде. Бұл төгереклерден әшуле төгерегіміз бар, қошнай төгереклеріміз бар. Һәм де тоқымашылық, тігушілік төгереклеріміз істеп тұрды. Әзір рақс төгереклері істеп тұрды. Демек, халықтың талабына сай жаңадан төгереклер қосылды. Қосылып отырды әзір сіне. Бүгінгі күнде бұл төгереклерде қаншасы оқушылар тәрбиеленіп отырды? Біздердің бұл төгерегімізде
эстрада төгерегінің өзінде 12 оқушымыз бар, рақс төгерегінде де 12 оқушыдан. 5 жасар, 6 жасар оқушыларымыз сам сол ыржек төгерегіне қызығып, қазір кеңейтудің кеңейтіп, елім кеңейтуге әрекет етіп жатырмыз. Бұл орайға сол жас таңлана ма қатынасушылар арасында? Бүйірде біздерді неде жасы таңланбайды. Апайларымыз сан бар бұл төгіреклерге келеді. Қызығады. Қызығады. Құрақшылық бойынша келіп қызығып, оқушыларға бос уақытында біздердің оқушыларымызға үйретіп атырды. Палзада апа, міне шәкіртлеріңіздің өздеріне есте қандай қызығушылықлары бар? Мен бұл мәдениет мәркезі ашылғанда жүді құрсантмен. Бұл ерді біздің мәдениет мәркезімізді эстрада, рақс төгерек, рубап ва башқа төгеректер ашылған. Икіте төгерекке қатнимен. Бұндан ғыджек, қанда эстрада төгерек. Эстрада төгерегімізді бізге қарқыл қошыланып өргетіп барады. Ғыджек төгерекке келедіген болсақ, ғыджек төгерекі біздерге қарқыл күйлер, қошықның намалары ва башқа күйлеріні чертіп өргетеді. Өткір, қанша уақыттан бері ұсы төгеректе сіз қатынасып көлесіз? Мен эстрада төгерекі 3 елден бері қатнимен. Гүлдіру, сіз қандай төгерекке қатынасасыз? Мен рақс ва эстрада төгереклерге қатнашамын. Рақс төгереге де қазіргі күнде көплі фестивалларға шығып, фахырлы орындарына егелеп келмақтамын. Мәдениет үйімізде бұйыр Туман хакимимиз Султонбай Йўлдошев томонидан 500 дона китоб сўвга қилинди. Бу китобларни бизлар ҳозирги кунда ўқиб, кўп китоб ўқиганга велосипед сўвга қўйибди. Ўшани олиш учун ҳамма ҳаракат қилиб ўқияпти. Қандай китоблар ўқиб атирсиз? Бадий китоблар, эртак китоблар. Бугунги кунда қандай танловларга қатнасиб, қандай жетишкиликка эришсиз? Мен фидоим бўлган сенинг Ўзбекистон шиори остидаги фестивалда фахрли 3-чи ўрин олдим. Барчинай ва Алпамиш фестивалда ҳам фахрли 2-чи ўрин олдим. Мен бундан жуда ҳам хурсанд бўлдим ва кейинги фестивалларда аъло ўринларни олишга ҳаракат қиляпман. Миллий рақслар кўриктанловида фахрли 1-чи ўринни эгаллашга муваффиқ бўлдим. Яна 23-чи ноябр куни ҳам ўтказилган миллий рақслар танловида 3-чи ўринни олишга муваффиқ бўлдим. Сизлардинг студиямизга вақтингизни бўлиб, меҳмон бўлганингиз учун миннатдорчилик билдиремиз. Дөрі түшілік табыслар тілейміз. Сол шәкіртлеріңіз еледе сол үлкен-үлкен танылауларда қатынасып, сол үшін мәдениет орайын еледе Өзбекстан көлемінде, дүния көлемінде танып жүре беруіңіз тілектеспіз. Рахмет. Қадірлі телетамаша көрер, көрсетуіміз дауам етеді. Әдебиет әлемінің өзіне тән дүниесі, жер жаһанды шарлаушы құбылыстары бар. Инсанның көңіліне айдын жол бастаушы, мехір мұхаббат тұйғыларын байытушы құдіретті күш әдебиет майданынан нұр алады. Дұрыс айтасыз, Бақберген. Әдеби шығарма оқыған адам жақын досыменен сырласқандай болады, рухи демалады, шаршаған шығады, һәм шығарма қаһармандарының тағдырына ортақ болып, олардың образына кіреді. Біз кітап хақында бекарға сөз етпедік. Әмі уақыт кітап пенен сырлас болған, өзі де әдебиет бостанында қалем тербетіп, прозалық шығармалар өткен жазушы Марат Таумұратов хақында сөз етпекшіміз. Ұстазымыз, журналист, белгілі жазушы Марат Таумұратов 1983 жылы қазіргі Қарақалпақ мемлекеттік университетінің математика факультетін тамамлаған. Бақберген, Марат Таумұратовтың математика факультетін бітіргенінен хабарым жоқ еді, ал бірақ оның көплеген шығармаларын оқыған ма? Ол Қарақалпақ прозасына ертеден кіріп келген, бірнеше топламалары баспадан жарық көрген. Келген осы орында ұстазымыз Марат аға Таумұратов хақында даярлаған телеочерікпенен көрсетуімізді дауам еттіреміз. Мархамат. Қарақалпақ халқының көркем өнері, әдебиеті ерте дәуірлерден басланады. Көп әсірлерден саға алған әдебиетіміздің белгілі уәкілдері мүлде өзгешелігімізді басқа халықларға таныстырып келмекте. Өткен асырдың 80-ші жылларында қарақалпақ әдебиетінің проза жанрына өзінің қысқа гүрлімлері менен кіріп келген жазушы Марат Таумұратов 1959 жылы Нөкіс қаласында туылды. Мектепті табыслы бітірген ол мың сан арзулар жетегінде Москва гидромелиоратив институтына оқуға түседі. Жоғарғы оқу орындарында әдебиет теориясынан белгілі профессор оқытушылардан тәлім алмаса да, оның әдебиетқа болған қызығушылығы республикалық газета журналдарда
көріне басылады. Ол жас жазушылардың 2-ші республикалық дүрмен семинары, 12-ші дүниежүзілік жаслар һәм студентлердің Москва фестиваліна қатынасты. Бұндай әдеби шұрасулар болашақ жазушыға және де Илхам Йош бағышлап, жаңадан жаңа көркем шығармалар жазуына түрткі болды. Марат Таумұратовтың Суақтқа шекем бірнеше топламлары баспадан шықты. 1985 жылы оның «Мұхаббет дәптерін бетілегенде» атлы бірінші поэтикалық топламы «Ертең шығамыз тауға», «Та аралға шекем», «Сәуірдің ақ жамғыры», «Ақ түннің көленкесі» қысқа романы, «Қарағалпақ жазушының альманахында» «Бақтың ашылсын», «Жаслар хауазы» альманахында, «Қарағалпақ балалар әдебиеті» антологиясында көрінгілері һәм 2019 жылы «Доктор» атлы топламлары жарық көрді. Сондай-ақ, жазушының көплеген дөретпелері өзбек, рус һәм қазақ тілдеріне аудармаланған. Қазіргі заман Қарағалпақ әдебиетінде соның ішінде оның проза жанрында жазушы Марат Таумұратовтың аты оға да кіреулі. Марат Таумұратовты мен көп дәуірлерден бастап білемін. Себебі Қарағалпақ фильм киностудиясында Марат пенен бірге киноредактор болып істескен біздер. Көп дәуірлерде киносценарийлар жазып, Қарағалпақ фильм киностудиясының үжетлі кино тарауында көп минет еткен біз. Маратқа тән бір жазушылық қасиет, ол өзгелерге ұсамайтығын жол табады әдебиетте. Оның гүріңлері, новеллалары басқалардыкіне ұсамай, өзгеше сюжетте болып, өзгеше шешім табады. Еле ядымда Амудария журналында оның «Аманат» атлы новелласы шықты. Бұл новелланы алып, дәрхал қызығушылықпен оқыдым, новелладан басымды ала алмадым. Қайта-қайта оқып шықтым, үш рет оқыдым. Оқуыма себеп бұл Қарағалпақ әдебиетіндегі проза жанрындағы үлкен бір құбылыс еді. Жазушы Марат Таумұратовтың жазу ұсылы өзгеше. Уақиясы қысқа һәм мазмұнлы. Арамызда болып отырған уақияларды, күнделікті тұрмыс тәшушілерін, адамлардың бір-біріне болған мехір мұхаббат, адамгершілік сезімлерін тұжырымлы түрде қысқа етіп баянлайды. Ержан деген бай өмір бойы жинаған өзінің байлықларын еш жерге сидіре алмай, қайыры жұртларға кетіп баратырған уақытта оны құмлықта сексеуілдің астын қазып, сандықта киізге орап, көміп кетпекші олады. Оның 15 жыл дауамында қарауында істілеген Замадин деген күлікшісі жетім бала болады. Сол жетім балаға қаздырып, сандықларды киізге орап тастап, үстіне сексеуіл құм жайып, білінбес қылып, бір заманларда айланып келермен деген ойыменен кетейін деп атқан дәуірлерді жазу суреттеп береді. Көміп болғаннан кейін бұл сырды, бұл байлықтың сөйірде жатқанын ешкім білмеуі керек еді. Оны білетұғын Ержан бай өзі, оның хаялы һәм күлікші Низамаддин еді. Соны қазған Низамаддинге қарап тұрады да, мылтықты көтеріп, ал мен сені атып өлтіремен. Себебі бұл сырды ешкім білмеуі керек, дейді Ержан бай. Сол уақытта мені өлтірме аға, 15 жыл қызметіңде болдым, тағы да қызмет етемен, деп тұрады. Яқ, өлтірмесем болмайды, сыр шашылып кетеді, дейді. Әрі бері ойлайды, бай көзіне байлық көрініп тұр, баланың тағдиры, оның өмірі оның үшін бір тиінеді.
ең ақырында Замаддин, яқшы, мен өлімге таярман дейді. Сол уақытында Ержанбайдың өзінің дүния танымында үлкен өзгеріс болады. Ау, инсан өлімге де таяр болам екен дейді. Хәм өзінің іске батырған ісілерінің барлығының әнтек екелігін сезінеді, хәм мылтықты түсіреді. Хаялының айтулары менен бұл баладан жамалық кемейді деген әфлерінің нәтижесінде Ержанбай Замаддинді өлтірмей қайттан сол үшеуі басқа ғайри еретларға жөніп кетеді. Бұл аманат новелласындағы бұл көтерілген драматизм, өмір хәм өлім мәселесі, психологизм бұл жазушы Марат Таумұратовтың Қарақалпақ прозасындағы үлкен жемістерінің біреуі еді. Жазушы өз мінет жолын мектепте мұғалімшіліктен бастады. Соң республикалық баспасөзде дауам еттірген болса, бүгінгі күні Қарақалпақстан телевидениесі Сассаубетлі демалсам кино бағдарламалары бас редакциясының бөлім басылығы лауазымында ісіліп келмекте. Ол телевидение арқылы беріліп кетірген білім ринг, интеллектуал ойыны, әдебиет бостаны, дүрітуші тұлға һәм тағы басқа да телекөрсетулерді даярлайды. Ол Өзбекстан жазушылар, журналистлер һәм кинематографистлер дүрітушілік ауқамының ағзасы. Оның көплеген шығармалары тикарында қысқа метражлы көркем фильмлер, аталар сөзі ақылдың көзі көрсетулерінде новеллалары тамашагөлер назеріне ұсынылып келінбекте. Ұсыны оқып болғаннан кейін мен Маратқа, Марат інім, соныңдай жақсы шығарма жазыпсаң, лекін, бұл кино роман болатұғын, кино повесть болатұғын, бұл бір тұлғалы, ірі шығарма болатұғын, сюжет бар, тема бар, елі хәм қайттан бір оқып көріп, соны үлкен шығарма қыл Қарақалпақ әдебиятында қолдан қолға түспей тұрған үлкен шығарма болады бұл деп айтқанмын. Жазушы Марат Таумұратов көпшілік дөретуші жасылардың ұстазы. Ол тұрмыстан көргенлерін, дөретушілік сапар дәуірінде үйренгенлерін жасыларға айтып, мәслихат беруге шаршамайды. Біз бүгін көрсетулер арқалы айтажақ сөзі, тұжырымлы пікірі бар журналист Марат Таумұратовтың дөретушілік ұстаханасынан қысқа ғана сөз аштық. Әдебиет бостанында қалем тербетіп кетірген жазушы, ұстазымыз Марат Таумұратовтан жаңадан жаңа көркем дөретпелерді күтіп қаламыз. Бір данышпан өмірде барлық тапқанларыңызды қымбатына емес, ал қадіріне қарап бағалаң деген еді. Хақиқатында да, сіз қадірлейтұғын жақсы нәрселер, сізді құрмет ететұғын жақын инсанларыңыз, мехір мүрубетлі инсанлар сіздің жаныңызда әмеше көп болуын тілейміз. Өмір жақсы адамлардың жақсылығы менен көз ал. Солай екен, қалбыңызды жақсылық нұрлары елесін. Және де көрсетуіміз арқылы ұшырасқанша сау, саламат болыңыз.